Біз шекарашымыз. Біздің артымызда туған жеріміз бейбіт тыныстап жатыр. Біз осы тыныштықты қорғау үшін күні-түні шекара шебіндеміз. Біз шекарашылар ата-бабамыздың найзаның ұшымен, білектің күшімен қорғап қалған жеріміздің әрбір сүйемін көзіміздің қарашығындай күзетуге ант бердік. Біз қаскөйлерді, контрабандашыларды, есірткі тасымалдаушыларды, шақырылмаған қонақтарды шекарадан өткізбейміз. Бұл үшін ешкім де, ештеңе де біздің жолымызға кедергі бола алмайды. Біздің сапымызда желден ұшқыр сайпырандар, кез келген әскери техниканы ұршықша үйіріп, ел шебіне қажетті соңғы үлгідегі инженерлік құрал аспаптарды бірден игеріп әкете алатын шекарашылар қызмет атқарады. Әскери қызметшілер қызмет ету кезінде барлық жағынан әлеуметтік қамтамасыз етілген. Әскери қызметшілер тұрғын үймен немесе орташа есеппен санағанда 31.300 теңгеден тұратын аймағына байланысты тұрғын үй төлемдерімен қамтамасыз етіледі. Әскери қызметшілер келесі жағдайларда тегін тамақпен қамтамасыз етіледі. Жауынгерлік кезекшілікте, нарядта тұрғанда, далалық шығуларда, әскери медициналық мекемелерде емдеу кезінде және басқа жағдайларда. Әскери қызметшілер мен олардың отбасы мүшелері әскери медициналық мекемелерде бюджет қаражат есебінен медициналық қамтамасыз етіледі. Қызмет барысы кезеңінде салтанатты, далалық, арнайы киім үлгілерімен және арнайы керек-жарақпен қамтамасыз етіледі. Әскери қызметшілер ақшалай үлеспен қамтамасыз етіледі. Жаңадан шақырылған әскери қызметші қатардағы жауынгер атағында 170 000 теңге. Сержант 190 000 теңге. Аға сержант 203 000 теңге. 10 жыл қызмет өтілі бар әскери қызметші қатардағы жауынгер атағында 220 000 теңге. Сержант 230 000 теңге. Аға сержант 250 000 теңге. 20 жыл қызмет өтілі бар әскери қызметші қатардағы жауынгер атағында 250 000 теңге. Сержант 280 000 теңге. Аға сержант 300 000 теңге. Сені де жас патриот өз қатарымызға шақырамыз. Басты шарт қызметті Қазақстанның кез келген өңірінде атқаруға дайын.